бір баланы тамақтандыру үшін төрт жүз елу теңге жете ме елорда мектептерін ыстық тамақпен қамтып отырған кәсіпкерлер бюджеттен бөлінетін қаржының аздығын айтып шағымданды жалға алу құнынан күн санап қымбаттаған азық түліктен газ бен судың ақысынан артылмайды ақшамыз дейді олар мысалы пандемияға дейін тек жалға алу құны үшін айына елу мың теңге айналасында төлесе қазір үш жүз елу мыңды санап береміз деп күйініп отыр кәсіпкерлер бұлай жалғаса берсе банкрот болып тынамыз сондықтан бұл кәсіпті тоқтатқанымыз абзал дегенді де айтып отыр ал қалалық білім басқармасы биылша бағаның сол күйінде қалатынын жеткізді алдағы уақытта бір оқушыға бес жүз отыз теңге қылу жоспарда бар бізде нарықтағы бағаны бақылап зерттеу жүргізіп отырмыз дейді білім басқармасындағылар ал кәсіпкерлердің бір оқушыға тамақ құнын мың теңге қылса деген талап тілектері бар работаем просто чтобы доработать наши договора біз тек келісім шарттарымызды аяқтау үшін ғана жұмыс істеп жүрміз мен және өзім секілді басқа да компания иелері бар Өткені бастаған сын соңына жеткізбейтін жауапсыз кәсіпкер деген сөздің ергенің қаламаймын егер бағаны көтермесе келесі жылдан бастап тендерге қатыспаймыз өткені бұл жерде тек біздің мүддеміз емес балалардың денсаулығы тұр қазіргі бөлінетін қаржыға дұрыс тамақтандыру мүмкін емес